Атырауда 17 маусым күні Каспий қайраңындағы қашаған кен алаңы маңайынан және Ақжайық табиғи резерват аумағынан Қарабас шағаланың мыңға тарта өлексесі табылды. Ал бүгін оның саны 5000-ден асты. Бір таңғаларлығы өліп жатқан тек шағалалар екен. Басқа құстардан қандай да бір ауру белгілері анықталған жоқ. Осыған орай елордадан арнайы орнитолог мамандар шақырылды, өлген шағалалардан сынама алынып жатыр.